Біраз адам өзгер күтіп отырға кімге келдер бұл? Мен ойымша өзін идеалмын деп жүрген Мейірбек келген сияқты. Бір апта бұл. Мен де ойлап отырмын, идеалдың амбассадоры Мейірбек келген сияқты. Мейірбек келдеп жатыр Жанғали да, Нұрлан. Махаббатына адал ақмаңдайлы аппақ қыз Құндызға келді. Айтпақшы, я кеше Құндызға гүл келген еді, я әділет Нестина подвинем деген, я? Мүмкін сол жігіт келді ме екен, кім білет? Менің ойымша Анелге келген сияқты, жарқ етіп, әп-әдем болып кіргенді көріп, келген сияқты. Жоқ, негізі Дастан өзіңе келген сияқты жалпы. Бүгін әдемі киініп келіпсің жалпы, анда костюм деген сияқты ғой. Жоқ, маған келді бүгін, қойыңдар. Жоқ. Маған келді. Негізі бар ғой, иә, кешегі Құндызға келген гүлдің мәнісін, жаңағы жазған хатының мәнісін түсінбедім. Әділет жаңағы кедергі емес, жылжытамыз деген сөздің мәнісі қандай? Әділет кедергі емес қой өздері. Өзі жылжып өзі кетіп қалған жоқ па? Жылжытудың қажеті бар ма? Оны жылжыту керек әлі, Шақ мырза. Өйткені ана қыздың басында, миында, жүрегінде әлде де тұр ғой. Сондықтан кәдімгідей әділетті жылжыта алатындай жігіт керек сияқты. Ендеше құрметті көрермендер, құрметті қатысушылар, әділетті жылжытуға келген үміткер келді ме, басқасы келді ме? Жауабын дәл қазір экраннан тамашалай алмаймыз. Өйткені үміткер қабылдайтын Анел. Анел? Мәссаған, Анел. Алғашқы үміткеріңе қорқып шықтың ғой? Таңғалып тұрмын. Несіне таңғаласың? Енді келгеніме көп болған жоқ соны. Нан сататын Абайханаға келіп, мәссаған мұнда нан сатылады екен ғой деп таңғалып тұрсың ба? Жоқ, тез келеді деп ойламаған шығармын. Иә, тез келеді деп ойламаған. Екі күн болды ма қатысушы болып жүргеніңе? Екі күн болды. Үшінші күні? Кәдімгідей бірінші күні кірді, кеше толықтай отырды, бүгін үміткер келді. Бізде кім еді? Дастан беді, екінші күні үміткер қабылдаған. Иә, рекордты жаңартылмадың, иә. Дастан екінші күні қабылдаған. Мәссаған. Әнел үнсіз, кенже жыбыр-жыбыр. Не болып қалды? Жайғас, отыр. Дайынсың ба, қыз? Иә, дайынмын. Бірақ кішкене қобалжу бар. Қобалжу бар. Неден қобалжып тұрсың? Енді алғашқы үміткерім қалай болады екен деген қобалжу болып тұр. Енді оны қобалжымай көргеннен артық ештеңесі жоқ қой. Қалай, қандай үміткер келеді, солай болады, бәрі жақсы болады деп үміттен тек қана. Бірақ таныстыққа ашықсың ба, жүрегің бос па, ешқандай кедергілер жоқ па таныстыққа деген? Ешқандай кедергі жоқ, барлығына дайынмын. Барлығына дайынсың, таныстыққа ашықсың. Иә, ашықпын. Ашықпын дейді. Камила, сеніп тұрсың ба? Ашық па? Жоқ, сеніңкіремей тұрмын. Өзім мына жақта өтіп баратқан кезде көз қырын мына тарапқа лақтырып кетіп жіберді. Кенжеге қарады ма білмеймін, содан кейін тыпыршықтап кетті. Камила ханым, оның негізі бастаған Анеля емес, кенженің өзі андай, мысалы сыртта жүрген кезде былай қасынан басқаша өтіп кетеді, андай өзінің энергетикасын сөйтіп жүр ма? Кеше мысалы дауыс берген кезде Анеляның көйлегіне, мен көйлегіне дауыс берді деп ойламаймын, жалпы Анеляның атын айтып қалу үшін шығар. Және де кенженің бүгінгі көңіл күйі имея ницени потерявши плачем болып отыр ғой. Иә, иә, мен көріп тұрмын ғой кенженің көзқарасын, былай ғой, бағанан бер. Мен содан күдіктеніп едім, өйткені кенженің достарының тарапына өткен кезде кенже көз салып бастайды, білесің ғой. Сен өзің сезіп жүрсің бе? Иә, сезіп жүрмін. Сезіп жүрсің? Иә. Мәссаған. Және осылай елге ақыл айтып үміткер күтеді. Мен ештеңе істеген жоқпын ғой, Шәкен. Әлі. Әлі ештеңе істеген жоқ. Жоқ, қызарып кетті жігіт. Ештеңе істеген жоқ. Шақерім мырза, қараңыз, реакцияны қараңызшы. Беті қызарып кетті деді ғой қазір. Мына жерде бірдеңе дамып кетпей тұрған кезде үміткерді шақырып алайықшы. Иә, өйткені бар ғой, бір жағынан ол өте тиімді болады. Иә, қазір Мейірбек бәріміз тұрамыз. Неге айтайын ба? Анық қадамға дайын емес жігіттің сүретін өмірі қандай болатынын көрсін. Қадамды сендер жасай алмайсыңдар ма? Онда басқа жігіттердің қадамын тамашалап отырыңыздар. Үміткер дайын. Танысуға ашық, сен дайын болсаң бастысы. Дайынмын, иә. Шақырайық онда, келіңіз. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз студиямызға. Ассаламу алейкум баршаларыңызға, ораза қабыл болсын. Амин, бірге болсын. Есіміңіз? Есім Бауыржан. Бауыржан, жасыңыз неше? 29-да. 29-дасыз.
Үйленбегенсіз ба бұрын? Тумасым жоқ, бойдақпын. 29-ға дейін неге бойдақ болып жүріп қалдыңыз? Енді мүмкін өзімнің адамы жоқ тұрған жоқпын әлі. Бір өнер адамына ұқсайсыз, білмеймін. Өнерге қатысыңыз бар ма? Иә, өнерге қатысым бар. Ән айтам. Ән айтасыз. Иә. Әчке тауып отқан себебім көзімде теріскен бар сол үшін. Жарайды, жарайды. Жұлдыз ауруына шалдыққан деп ойлап қалмаңыз деп отыр ғой. Дұрыс, дұрыс. Теріскен болса. Немен айналысасыз? Жалпы негізі өзімде тек қана жұмыс, қазір той саласы болды, басқа ешқандай жұмыс жоқ. Нақты бір кезінде өзімнің бір жеке кәсібім болды, оны қазір тоқтаттық. Тек қана той саласы. Неге Анельге таңдау түсті? Анельді жалпы мен жақсы білемін деп айта алмаймын. Сырт көзден қарап қалдым. Сол кезде бір ұнаған сәті болды, содан кейін бір келіп танысып көрейін деп отқаным ғой. Екеуіңіз де той саласында жұмыс істейсіздер ғой. Сол жерде ме? Жалпы осы жерде бір жұмыспен келгем сол кезде. Осы студия төңірегінде ме? Машалла. Қандай қызық. Анель, сені студияда көріпті. Бірақ тойда кездеспегенсіздер, е? Жоқ, жоқ, тойда. Анельдің тойда би билейтінін білесіз бе жалпы? Жоқ, оны білмедім. Тойда би билейді. Анель, бастасаң болады таныстықты. Жалғастырып алып кетеміз. Бауыржан. Бауыржан, қош келдіңіз. Қош көрдік. Мен таңдап келгеніңізге рахмет. Сізден сұрақ қояйын деп едім. Сұрақ қоятынымды білмей тұрмын. Енді сен студиядан көрсе, жақын арада көрген болып тұр ғой енді. Келгенін кеше ғана. Кеше көрген шығар енді. Кеше келіп тұр. Жоқ, кеше келмедім мен. Кеше келдім дейді, иә. Жоқ, кеше келмедім. Келмедім дейді. Жоқ, жоқ, жоқ. Тыңдап тұрмын, Анеля. Сіз қазіргі таңда қандай жұмыс жасайсыз? Мен немен айналысамын дедіңіз? Қазіргі таңда тек қана той саласы, ән айтамын тойда. Тойға шығып ән айтамын? Иә, тойға шығып ән айтамын. Жасыңыз қаншада? 29. Жасым 29-да. Руыңыз қандай? Руым Найман. Бойыңыз қанша? Бойым 1.73. Шақмырза. Ау. Мына жерде бағана кенже үндемей микрофонсыз айтып отыр да. Негізі бойы кішкентай ғой, келмейді ғой. Анеляға бойы ұзын жігіттер керек деп айтқан еді деп. Өзін айтып жатыр да. Негізі бойы ұзын жігіт керек еді маған деп. Сосын үндемей қырзарып, қызғанып отыр екен. Анеля, саған жалпы өзіңе қанша бой керек? Өзің бойың қанша, жігітің қанша? Мен жалпы Анель, айта беріңіз. Жалпы сіздің талаптарыңыз білмеймін, талаптарыңыз қандай негізі? Мен сіз туралы ешқандай ақпарат білмеймін да. Менің талаптарымда бойы ұзын, денелі, спортпен айналысатын, ақылды, көрікті жігіт болсын деп ойлаймын. Бірақ ол талаптарды сен дәл қазір айтып жатырсың. Сен оған дейін ол талаптарды айтып жатырсың. Сіздерде бұл қатып қалған талап па, қалды? Негізі бар ғой, иә, сен Ерболмен туысқан емессің бе? Айтпесе, Ербол екеуің талаптарды онлайн режимінде шығарады екенсің. Жоқ, мен негізі алдында хатымда да жазған кезде айтып кеткен болатынмын, бойы ұзын жігіт болса жақсы болар еді деп. Өзіңіздің бойыңыз қанша? Менің бойым 1.75. Шақмырза, мен жаңа бой жайлы наразылығым бар еді, осы тек қана Анельге емес, көп қыздар келеді де, бойы ұзын жігіт керек. Сонда бойы орташа жігіттер, или бойы қысқалау жігіттер, сонда бақытты болуға лайықты емес па? Мен негізі Жанғали, осы сұрақты маған 3 күн бұрын қойған еді, сенің қазір. Жоқ, мен ойлаймын да, бойы орташа жігіттер, сонда неге ол? Неге олай? Сонда мен бақытты не боймен, не бойым сонда, мен не сонда? Жоқ, мен бақытты бойым ұзын болып, жанында жігітім бойы кішкентай болып жүрсе, біз кінәліміз ба сендер? Онда тұрған ештеңе жоқ қой, көшеде бордюр бар, табуретке жасап алып өзімізбен алып жүре береміз. Онда тұрған не бар? Жоқ, бүкіл қыздардың арманы сол, олар аз негізі олар. Вы ждете принца на белом коне, их мало просто, понимаете? Жоқ, мен айтып жатырмын, мой жай бой ұзын болса екен деп айттым. Жоқ, барлығы, мына жерде бүкіл қыздан сұрашы, бүкіл қыз айтады, бой ұзын болса екен, 2 метрге жуық болса екен деп. Енді менің енді бойға бір нетіп қалатын нем жоқ енді. Егер жақсы сөйлесіп, сөзіміз жарасып жатса, мен онда бойға қарамаймын. Осы жерде жанр тоқтатып еді ғой бойға байланысты. Жанр, сен таныстықты сол үшін тоқтатқан жоқсың ба бойға байланысты? Бой ұнамайды, бойы кішкентай. Тек қана бой емес, жалпы бар ғой енді, бірақ мен өзім бойым ұзын болғаннан кейін бойы ұзын жігіт іздеймін да, ал сіздер бойларыңыз кішкентай қыздар, сендер бойы ұзын жігіт іздемей ақ қойыңыздар. Мәссаған. Жоқ, Азиза үміт іздейді ғой. Жоқ, Азиза саған болмайды. Азизада бой ұзын жігіт іздейтін болса, бойы қысқа жігіттер кім? Жоқ, негізі.
Шахматта негизи осындай, осындай кыздардын ой кыска болгондуктан бой ойун жигиттер бойуза ойундарга барып, бой кыскалар, бой кыскаларга барыңдар короче. Жок, жандар. Ардо бизге озон жигит калмайды сендердин кестерин. Бой кичкентэй кыздар ал болот, озон жигит бизге калмай. Бой кыска экен, жигит тоже хочется бой узун, баламыз бой узун болсун да хотя бы. А баланы саган тартсаш. Энди улум мага тартат, кызым бой узун болсун хотя бы. Э, онда улуң саган тартса, онда кыйналады го өмүр бою бишер. Енді мен ғана кішкентай болмай, үйімізде балаларымыз да ұзын болсын дегенім ғой. Керісінше, бірақ енді қараңдаршы, ұзын бойлы жігіттердің есеп жүргенін көрдік қой екен жоқ. Жоқ, мысалға бой кішкентай Мадина, бізде бой кішкентай кім? Олжас. Екеуі нормально. Семен, Азиза, Жанғали келісетін сияқты. Неге мен бойымды бәрі айтады, неге сен кішкентайсың, кішкентайсың деп. 1.71 мен бойым негізі. Тағым бар мына жерде. Болды, бой кішкентай. Жоқ, бірақ сұрақ мынандай ғой, бой ұзын жігіттердің не істеп жүргенін көрдік қой. Анель, білесің ғой бой ұзын жігіттің достыққа ұсыныс жасағанын. Солай емес пе? Ол қателік қой, шақымызда. Бой емес, бастысы ойы түзу болса болды. Е, бәсе, өзгеріп кетеді сразу. Неге? А неге өзгермейсің? Сенің жаңғымен өзгерді ғой кенже. Жоқ, сізде нақты талап сондай ма? Бойға қарайсыз ба сонда? Жоқ, егер де сөзіміз жарасып, барлығы жақсы болып жатса, мен бойға қарамаймын деп айтып кеттім жаңа ғана. Сон тағы да сұрап отқаным ғой. Ал сізге, Бауыржан, маңызды ма қыздың бойы, мысалы сізден едәуір кәдімгі биіктеу болса, өзіңіздің комплексіңіз болмай ма, жоқ әлде керісінше сондай бойы ұзын қыздарды жақсы көремін? Жоқ, негізі өзіме бойы ұзын қыздар қатты қарастырмаймын да негізінде. Иә. Либо өзімнен бірдей болса, либо кіші болса. Бірақ Анельдің бойы сізден ұзындау болып тұр ғой. Мен бой ұзындығын білген жоқпын, енді көреміз енді. Ол да айтып қатып қалған талап жоқ деп тұр ғой. 2 см нормал. Бірақ иә, және де мысалы биік өкшелі аяқ киім кимесең, енді ол белгілі бір дүние ғой. Егер сендерде сондай бір шектеулер бар болса, онда мысалы елестетші, мысалы бойы, мен мысалы бүйтіп ойлаймын да, жігіттер де бойы ұзын қыздарды көп қарастырмаймыз деп айтып жатыр. Мейірбек те жаңағы Бауыржан да, иә, мысалы қыздың бойы 1.85 болса мысалы, иә, волейбол ойнайтын, спортпен шұғылданатын сондай бір қыз болса, онда ол тұрмысқа шықпау керек па? А, Бауыржан? Жоқ, жалпы білмеймін, өзімнің көзқарасым бойынша, өзімнің таңдауым бойынша бой ұзын қыздарға қатты бір қарап, ондай бір ойда ондай болған жоқ екен да. Жоқ, Шахмырза, көшеде ешқандай көрмеппіз жігіт бүйтіп жаңағыдай, енді не деп айтады, ерін тигізген кезде бүйтіп жігіт бүйтіп тұрған бір түрлі көрінеді сияқты. Наоборот, қыз астында тұрған дұрысы. Е, мынау бауырмен қате болды. Ербол, ондай қызды мен аламын дейді, 1.80 бойлы қызды. Сен үміткерің бар емес пе? Менің бойым 1.85 болғандықтан 1.85 қызды аламын деп айтқан мен. Жай ғана просто диярға. Бойыма сай келетінде әзіл ретінде айтқан. Мадина, серьез қабылдама. Енді мына жерде бойдың төңірегінен шыға ма, әңгіме шықпай ма? Қалай ойлайсың? Шығайықшы бойдың әңгімесінен. Бауыржан, үйде сіздер қанша ағайындысыздар? Жалпы үйде 2 ағайындымыз. Үйдің кенжесі мен ағам бар. Өзімнен 2 жас үлкен. Және әкем бар, анам бар. Сізде бұрын ара қатынас болды ма? Ара қатынас болды, иә. 4 жыл бұрын болған. Немен аяқталды? Қалай болды? Енді сол характер ғой, мінез жағынан болды, қызғаныш болды. Басқа ешқандай бір айтатындай бір ешқандай не жоқ, жағдай жоқ ол жерде. Бауыржан, енді сіз үйдің кенжесімін деп жатырсыз ғой. Сізбен егер болашақта барлығы жақсы болып жатса, ата енемен тұру парыз ба? Мен үшін иә, әрине ол. Соны сұрайын дегенім ғой сізден. Ата енемен қалай тұруға көзқарасыңыз қандай? Мен ата енемен тұруға көзқарасым негізінде жақсы, бірақ айтайын дегенім, ата енемен бір ай тұрып, одан кейін бөлек шығып, бөлек тұрған дұрыс деп ойлаймын. Себебі бір-бірімізді жақын түсініп, үйленгеннен кейін жақынырақ, басқа қырынан тани білсек жақсы болар еді деп ойлаймын негізінде. Бірақ ата енемен тұруға қарсы емеспін. Ата енемен тұрғанда енді мен үйдің кенжесі. Мен айта кетсем болады ма? Жаңағыдай 1-2 ай танысып, жаңа үйленгеннен кейін 1-2 ай ата енемен тұрып, содан кейін бөлек шығып кетейік деп. Кенже бала бөлек шықпайды. Біліп қойғаның абзалырақ шығар. Кенже бала ол үйдің шаңырақтың иесі болды. Сол жерде қалады.
бөлек шығып кету деген уже не жоғау ем оған шанс. Неге кенже бөлек шығуға дайын еді? Жоқ, Жанғали негізінде олай емес. Отбасыда әртүрлі ғой, мысалы ата-ана өзі таңдап алуына болады, кіммен ыңғайлы тұру деген сияқты. Мысалы бір баласының мінезі жамандау болса, бөлек жібереді көбінде. Сондықтан олай нақты кенже бала ата-анасымен қалу керек деген талап жоқ. Кездері тіпті келінге бола таңдайды. Яғни мына келінмен менің мінезім сыйысады. Сондықтан жаңағы тұңғыш ұлым болса да, осы келінмен тұрғым келеді деп ата-аналар таңдайтын жағдайлар болады негізі. Бірақ енді Жанғалидың да айтып отырғаны дұрыс. Көбінесе кенже бала жаңағы қара шаңырақ иесі болып қалады. Мына жерде қараш Бауыржан, жаңағы ата-анамен, ата-енемен тұру парыз дедің, е? Міндетті түрде. Бір ай емес, кәдімгі өмірдің соңына дейін. Бой мәселесі. Шымылдық ашылмай жатып, кәдімгі мына жерде сәйкестік таба алмай жатырмыз. Бәлкім шымылдық ашылғаннан кейін табылатын шығар. Таныстық жалғаса ма жарнамадан кейін? Ортасында Анель алғашқы үміткермен танысып жатыр. Есімі Бауыржан және бір 20 минуттың көлемінде бой мәселесін талқылаған едік. Шықтық әйтеуір бой мәселесінен ата-ене мәселесі басталды. Бұл жақта да сәйкестік жоқ. Бұл жерде де сәйкестік жоқ. Қызық енді. Қалай болады екен? Егер айтса жігіт, жоқ, бір ай, бір жыл деген әңгіме жоқ. Біз ата-анаммен тұрамыз болды нүкте. Негізінде егер шын жақсы көрген адам негізінде барлығына көнеді ғой. Егер шынымен ұнатып сол адаммен бірге болғың келсе, онда ата-енемен тұруға да ол сол адамның айтқанына да қарсы болмаймын. Яғни сенің әңгімеңнің барлығы жігіттің өзіне байланысты, әңгімемізге байланысты. Иә. Yeah. Жігіттің нақты қадамдарына байланысты. Қадамдарына байланысты. Yeah. Мысалы қандай қадамдар? Сен қандай мысалы романтикалық қадамдарды күтетін едің ер азамат? Қыз баласына көбірек кішкене көңіл бөлсе, жанағындай сыйлап қыз баласын, өтірік айтпай, адал болса және де вариант қып қарамаса екен деймін. Болды. Дедім, е, дедім. Бірақ қазір Анель кішкене көрермен сөзінен қорқып тұрсың ба, қатысушылар сөзінен қорқып тұрсың ба? Бізге басқаша айтқан едің. Кастинг кезінде нақты, иә, ата-енемен тұру мәселесі бойынша. Ата-енемен, иә, негізінде алдында да енді келген кезде айттым ғой, енді ата-енемен алғашқы келін болып түскеннен кейін бір ай тұрып, одан кейін бөлек тұрған дұрыс болады деп айтқан болатынмын. Бұл жерде былай ғой, Анель, бір ай тұрдың ба сен олармен, тұрмадың ба, ол есептелмейді. Бір ай деген ол уақыт емес қой. Демек сен мүлдем ата-енемен тұруға қарсымын деп айту керексің. Ол бір ай бонус берген сияқты, мен бір ай сіздермен тұра тұрайын, соған риза болыңыздар деген болмайды ғой. Анельге сұрақ бар еді, сәлем, қалайсыздар? Анеля, неге сен әлі тұрмыс құрмаған қызсың, бірақ ата-енемен не үшін тұрғың келмейді? Қандай қорқыныш сенде? Ата-енемен негізінде қорқыныш жоқ, бірақ білмеймін, ата-енемен тұрғанда күйеуіңмен андай бір комфортно дейді ғой, танып біле алмайсың да. Мына жерде көп қыз ата-енесімен тұрғысы келмейді, тек қана мойындамайды деп отырсың ба? Иә, мен өзімнің жеке ойымды айта салайын, айқайламай ақ қояйық, қасиетті айда, иә. Негізі бұл жерде менің жеке ойымша ата-енесімен тұра алатын дайын қыздар ол Құндыз, Ақнұр и 50-50 Мадина деп ойлаймын. Қалған қыздар кішкене андай тұрмыстық жағынан икемдері жоқ па, сондай мен күмәнданамын да, мысалы айтқан сөздеріне қарап деген сияқты. Ой, сен үшін мінсіз бота бар еді ғой. Бота мысалы ата-енесімен тұрмайды ау. Тұрмай ма? Шоколад жасап күнде. Тұрмайсың ба бота? Білмеймін енді. Керісінше бота бізді кішкене үй шаруашылығына жақын, ауылдан шыққан. Ботаны андай қылып елестетемін. Сен ботаны танымайсың ғой деме жалпы. Альфа-Ромео күшті ана келін вагонмен бола Есентайда жүретін андай чиксы қыздарды елестетемін мен ботаны. Жоқ, мысалы ата-енемен тұрған сәтте, сонда ата-енеңді сатып алған тамақпен тамақтандырасың ба, қалай болады? Екі жыл қатарымен сатып әкелдің тамақты студияға, наурызға. Жоқ, бәрін қолмен жасаймын ғой. Біз мысалы жаңағы қыздар, сендерге өз қолдарыңмен тағам даярлап, өздерің әзірлеп келіңдер деген дүниені не үшін айтамыз? Мына жерде шахкерінің қарны ашып жүр, арықтақ кетіпті, бейшара тамақ іше алмай жүр деген ниет емес қой. Болашақ сенің жарың, осыны көрсең, мәссаған мына қыздың қолынан кәдімгі дүние. Мысалы мен Аружан
Анандай жадагы вупи пай жасайт деп өмүрө ойламаппын. Бирок жасаганын көрдүм, мәссаган дедим, керемет дедим. Мисалы Гүлбар үчүн өзүн көрсөттү, биринчи орун алды. Ал Кундуздун мисалы мындай өнөрү бар экендиги, бул кадимги мен билмейм, эгер мен мисалы бир мейрамхана ачсам, Кундузду кадимгидей өзүмө кондитер ретинде алуу мүмкүндүгүн карастыратын эдим. Өйткени ан жерде фантазия да бар. Ягъни сендердин таланттарың элге ашылып жатыр. Al botanın talantı, mende akşa var mı sonunda? Kanday talant? Jok, men niyetim bolsa jasayım negizi. Jok, anday goy, kerek bolsa jasaysın goy, bari bir eger tamak, künde tamak sata olmaysın, bari bir jasayım goy. İde. Sonu neger jasap körmeske? Bir gün, 365 günün içinde birak gün tapsırma verdik. Bir tamakka. Jok, mağan en dana tauqtıñ etti, kapçonu ded, son alıp kedim goy. Маған сыны тапсырыс берді. Жоқ, ботаға просто жеке өзіне ғана тапсырма беру керек та, просто өз сөзінде айтып берді. Онда былай тапсырма берейікші, бота. Ертеңгі күнге сен Түф дедің ба, түф. Тағы кім? Мына жерде тамақ жасай алмайды деп күмәнданған тағы кім бар мына жерде? Негізі кеше мен неге бұны айтып жатырмын? Кеше бір бал жасағанға соңғы ойбай кухнен бәрі шашылды, шашап кеттім дейді. Енді болашақ өмір келіндік өмір қиын ғой, Камила ханым өзіңіз енді айтыңыз. Менің ойымша кішкене ас үйіне Мадина деп ойлаймын, кішкене жоқтау сияқты. Мадина, Бота, және Азиза. Азиза. Анель де бар. Және Анель кірсін, я ол қатарға тағы да бір мәрте. Мен тамақ жасай алмаймын деп айтпаймын. Мен тамақ. Кешегі беш бармақ дегенді қалай десем болады енді. Беш бармақтың тұздығы жоқ екен десем, өйткені ол сүрленген ет деген жауапты естіген кезде мен мәс саған деп қалдым да кәдімгідей. Жоқ, ас үйге негізі өзім жалпы жақсымын. Себебі соны ертең дәлелдейікші, онда былай келсек. Төрт қыз. Қандай тамақ әзірлейсің? Жаннұрды қоса кетсек тағы да ол қатарға. Неге Жаннұрды? Өйткені мен көргім келеді, Жаннұр жасай ала ма, әлде жасай алмай ма? Оны эфирге көрсетеміз ба шақымыз? Эфирге көрсе, кәдімгі сен... Рамазан айында қалай болады екен? Түф, бірақ даярлау жаңағы жүйесін көрсетіп, содан кейін ертең алып келсін. Содан кейін бәрібір болмай қалайын деп тұр ғой. Қап әттеген ай. Бұл жерде тапсырма бір айдан кейін береміз ғой. Асықпай дайындаймыз. Шақ мырза сенбі күні алып келсе болады, себебі біз эфирден аяқталған кезде уже ауыз ашатын уақыт болады ғой. Иә. Сенбі күні. Онда сенбі күні кәдімгі даярлап алып келіп көрсетеді, қалай дайындағанын көрсетеді және қатысушылар, жаңағы ораза ұстаған қатысушылар дәл сол астармен ауыз ашады. Я, келістік, сенбі күні. Бір жағынан сауап болады өздеріңізге. Бір жағынан өздеріңізге сауап болады. Я, көбірек, көбірек алдыңыздар. Айтпақшы, Шақ мырза, кеше жаңағы самсасын сатып әкелген Жаннұр да бар. Абылай маған бүйтіп көрсетіп отыр Жаннұр ар жағыңнан. Естеріңнен шығып кетпесін деп. Сонда Жаннұр, жаным әшейін, сен келінсің ғой, анасың ғой, кәдімгі келін болдың, ата-енемен тұрдың. Бір самсаны кәдімгі жасайтындай дәрежеде емессің. Шақ мырза, менің қолымнан барлығы келеді негізі. Самсаны да жасай аламын, барлығын жасай аламын. Бірақ мен шынымды айтсам, жасағым келген жоқ. Сосын сатып ала салдым. Бірақ негізі самса жасау, беш бармақ, манты бәрін білемін мен. Сонда қыздар, былай айтыңдаршы, ертең мысалы ата-ененің алдын, ата-енемен бірге тұру деген сөз, мысалы қарашы, қайын атаң кешкі асқа келді, отырды. Ал сенің ниетің жоқ тамақ жасау. Сон кейін айтасың ба? Так, қайнаташка, здравствуйте, мен бүгін ниетім жоқ, так что бүгін... деп. Сөйтесіңдер ма не? Жоқ, ол кезде дейтін амалың жоқтығынан жасап бересің ғой. Жоқ, Шақ мырза, қалай бар, солай айтып тұрмын. Келіндер амал жоқ жасайды ғой. Жасай алады негізі, просто сендер өте қатты жалқауланып кеткенсіңдер. Расслабонға, комфортқа үйреніп қалғансыңдар. Тура сол сияқты, Анель. Мен комфортно өмір сүргім келеді дейді. Негізі бұл Анель ата-енемен де тамақ бәрін жасай алады. Просто ол комфортно өмір сүргісі келеді. Ерініп жатыр дейсің. Ата-енемен тұрсаңдар комфорт болмайды деп кім айтты? Мен білмеймін. Бәлкім енді Анель қазір жігіттің түрін көргеннен кейін, а болды, бұл жігіт үшін енді мен бірге тұрамын да, жаңағы бойы да мәселе емес дейтін шығар. Ашып көргің келе ме алғашқы үміткеріңді? Шымылдық ашылсын онда.
Kiyim ülgünüz ganda yerekşe. Küştekene. Jalpa stiliniz osunday mı? Stilim ya, ömürlük stilim osunday. Әншімін дедіңіз, соған байланысты қандай жанрдағы әншісіз? Соны, тойдың әндерінде айтамын, бірақ жеке авторлық ән жоқ. Жеке авторлық ән жоқ. Рэп оқымайсыз ба? Рэп инагда оқим, анда-санда. А? Анда-санда оқим. А, бәсе, иә, иә, иә. Сөйтіп, Анель, алғашқы үміткерің осы. Бойды соңша қатты уайымдап едіңдер. Көрейік пе бойларыңды? Кеше қайтып бара жатқан кезде көрген болатынмын осы кісіні. Иә, осы жерден. Бойларыңды тым қатты айырмашылық бар ма? Қатты айырмашылық жоқ деп ойлаймын негізі. Қазір просто биік өкшемен отырғаннан кейін. А, енді биік өкше киіп алғаннан кейін, иә, ол біраз жаңағы бой қосады ғой, бірақ былай... Соның өзінде қатты айырмашылық бар деп айта алмас едім мен. Байқалмайды да. Сонымен, Анель, комфортты өмір сүргің келеді дейсің. Ол неге байланысты? Қайдан шыққан қорқыныш? Құрбылар, мысалға қараш, қыздар кейде құрбылары айтуы мүмкін. Ойбай, ата-енемен тұрған ол жаман деп, кеуге тиіп кеткен қыздар, құрбылары, иә? Немесе, бұрын кеуге тиіп шығып, одан кейін енесінен қайсына жатпайсың ғой? Құрбыларың айтты ма? Жоқ, құрбыларымның барлығы ата-енесімен тұрады. Және де, енді сөйлесеміз. Сонда ғой деймін мәселе, иә? Құрбыларының бәрі ата-енесімен тұрады да, және Анель. Жоқ, олар олай айтпайды. Керісінше айтады, ата-енемен тұрған өте керемет деп айтады олар. Өйткені жаңағындай балаларын тастап кетесің, жаңағындай тамаққа да мысалға кейде фантазияң бітіп қалады дейді, сол кезде енем көмектеседі деп сол жағынан айтады. Былай айтқан. Онда сен неге қашқақтайсың? Жоқ, бұл жерде Анель, саған кәдімгідей ойбай, сен көзқарасыңды өзгертіп жатқан ешкім жоқ, әркімнің өзінің көзқарасы бар. Бізге қызық. Неге? Неге ата енеден бөлек тұрсаң, енді күйеуіңмен болады да, енді жақын тани білесің да. Ата енемен тұрсаң жақын тани алмайсың ба? Емін еркін сөйлесе аласың деген сияқты ғой, ал ата енемен тұрған кезде кішкене енді тартықшақтап, енді сөйлеспей, еркелей алмайсың, қалжыңдаса алмайсың деген сияқты ғой. Енді бір жағынан шынымен, мысалы, қайынатаңның алдында, мысалы, қалай еркелейсің кейін? Енді сен 24 сағат бойы қайынатаңның алдында отырмайсың ғой, қайынатаңды үстел басында көресің, болды, одан кейін ол кісімен беттеспейсің де. Олай елестетпейді ғой, сен енді практика, іс жүзінде білесің ғой қалай болатын. А олардың елестетуі бойынша сол 24 сағат, мысалы, бұлай елестетеді ғой, мысалы, сенің өзіңдің жеке пәтерің бар ма? Жеке пәтер жоқ. Жеке пәтер жоқ, жалдамалы пәтерде тұрасыңдар, демек. Алматыда, иә. Үйленгеннен кейін негізі Астанада отырам. Астанада? Ата-анаңмен бірге? Иә. Сол жақтан пәтер алатын шығарсыңдар, иә? Үй емес, пәтер. Үйіміз бар өзіміздің жалпы. Астанада? Түркістанда. Түркістанда, бірақ Астанада тұрамын деп отырсың. Иә, соны сатып Астанада аламыз ғой енді. Енді ары кетсе бір үш бөлмелі алатын шығарсыздар, иә? Енді Түркістандағы үйді сатып, кішкене қосып, яғни Астанада жер үйлер деген қытым қиын болады жалпы, машақаты көп. Сондықтан пәтер аласыздар. Үш бөлмелі пәтер деп елестетші мысалы. Үш бөлмелі пәтерде... Сен де бір жеті бөлме деп айтуға болады. Жеті бөлме? Частный үй, кәдімгі жер үйлер болады ғой, сондай үйді айтып отырмын. Астанадан ба? Сіз Астанада тұрып көрдіңіз ғой, оқыдыңыз? Және білесіз ғой енді Астанадағы жер үй деген ол қандай? Алматыдағы жер үймен бірдей емес екеуі. Ол жеті бөлмені жылытудың өзі. Иә, Астананың жағдайында. Жалпы өзім Астанада 10 жыл тұрып көрген екен, жалпы Астана қатты ұнайды да, содан кейін өзім мақсатым сол. Асаған ұнай ма Астана? Астана суығы ұнамайды негізінде. Суығы ұнамайды, оның бәрі уақытша үйреніп кетесің. Иә, қызарып кетемін. А қалай уақытша? Астанада мысалы қанша? 10 ай, бір барғаннан кейін суығына бәрі үйреніп кетеді ғой, соны айтып отқаным ғой. А үйреніп кетесің? Енді бәлкім үйреніп кететін шығарсың. Бірақ енді сен өмір бойы Алматыда туып өскен, негізі бар Астана мен Алматының жаңағы тұрғындарының өздерінің бір жасырын бәсекелестігі бар ғой. Сен енді туа бітіп кәдімгі Алматыда туылдың, осы Алматының қызысың. Алматы сен үшін, яғни, ерекше жүрегіңдегі қала. Тұрмысқа шығып Астанаға көшу сен үшін бір емес ба? Кішкене бар. Бар ма? Неге, не себепті? Ауа райына байланысты ма? Өйткені тау жоқ мысалы. Негізі Шахмырза. Және мысалы Астанада мен ең бірінші ұсталатын дүнием, мен мысалы мына көшемен жоғары деп айтам да, астаналықтар түсінбей қайдағы жоғары, қайдағы төмен, сен не деп тұрсың деп, жазық дала өйткені. Және таңертең тұрған кезде бірден көзіңмен тауыз дейсің де, таба алмай қаласың, сол кейін әй деп қаласың. Мен де Астанада тұрғаннан кейін айтып жатырмын да. Әй әттең деп. Енді Мұқағали да айтады ғой, мен таулықпын деп кәдімгі жырларында сөйтіп жазған ғой.
енді таудың төңірегінде өскен таулық қызға енді қиындау болады ғой. Бәрі енді Шақ мырза қыз жат жұрттық деп айтады ғой бәрі. Ол да бар, ол да бар енді, ол да бар. Маңызы Шақ мырза. Шақ мырза. Тау деген қыздың өмірінде расымен де ең соңғы орында тұратын дүние ғой. Күйеуім жақсы болса екен, ата-енем жақсы болса екен деген ниетпен барасыз ғой, иә. Негізі Астанаға барып тұрса қалай болады деген кезде алдында айтқан болатын түбегейлі қарсымын деп. Ешқандай. Мен түбегейлі қарсымын деп айтқан жоқпын. Жаңада Шақ мырза айтып жатса, бәсекелестік бар кішкене Астана, Алматы деген сияқты. Мен Астанаға барған кезде шашым тура осындай болды желденше. И содан кейін айтып отырмыз да, менде Алматыда мынандай бар. Сендерде не бар деген сияқты. Олар мынау бар дейді, бану айтады. Ал бізде мынау бар, сендерде не бар деген сияқты кішкене бар ондай. Қаталас болған болатын. Және сол негізі суығы өте суық екен анау. Гүлдеп тұрған кезде бар ғой. Мен 5 минут жүрген жоқпын даладашы. Тез бір заведение іздедім, тез кіріп отырайықшы бұрына деп кәдімгідей. Біздің суық кішкене не екен? Просто абылай жеңіл киініп барғансың ғой, а так ораны кәдімгідей нормально болсын, жүруге де өмір сүріп атқан адамдар ғой. Қалай орануға болады, бетің қатып қалды, бетіңе қандай чехол кесіме бе? Жоқ, мен мысалы сол жақта оқыдым. Қарағандының қызымын ғой, біз мектепке, мен ес білгелі рюкзагымызды асылып алып артпен баратынбыз мектепке. Иә. Yeah. Көшеде көп адамдарды көресің артпен кетіп бара жатқан, өйткені желге қарсы тұру мүмкін емес. Астананың желі одан да қатты ғой Қарағандының желіне қарағанда. Және Ақнұр айтады да, махаббаттарың жылытса болды емес пе? Кей Астананың суығына тап болған кезде мына жерде 10 махаббатың 10 жерден жылытса да әйтеуір ай қиындау болады ғой ол жерде. Бірақ енді иә, дұрыс айтады Бауыржан. Қыз жарт жыртық. Негізі мен қазір ауылда тұрамыз дейін бе, қайда тұрамын дейміз. Оны жігіт тарап шешет, және қыз жақсы көрсе, ол жат жыртық, ол сол жаққа бару керек те. Бірақ неге Астанам, неге Түркістан емес мысалы? Мен жалпы өзім Түркістан тумасымын, Түркістанда оқыдым, бірақ мектеп бітіргеннен кейін Астанаға түстім. Астананың маған адамдары да ұнады, бір погодасы болады, ауа райы. Сол да қатты ұнады да. Содан кейін мен ол жақта 10 жылдай өмір сүрдім. Жаңағы студенттік шақ сол жақта өтті. Иә, 10 жылдай жұмыс жасадым. Алматыға келгеніме бір 3 жылдай уақыт болды. 3 жылдай уақыт болды. Және тоймен айналысады екенсіз. Мысалы, той индустриясын қарасақ, Алматы кішкене көбірек табыс таба алатын жер ғой енді. Мысалы, той өңірлеріне кәдімгі күнде той болатын өңірлерге жақынырақ, мысалы Шымкентке барып келем десең міне тұр, мысалы Таразға барып келем десең міне тұр. Жалпы негізі Алматының өзі де қамтамасыз ете алады. Астанада кішкене жаңағы бұл индустрия дамымады деп айта алмаймын, бірақ Алматыға қарағанда, оңтүстікке қарағанда кішкене ақша табу мүмкіндігі аздау ғой. Жалпы негізі Астанада той аз, иә, бірақ бұның барлығы уақытша ғой. Ертең үйленгеннен кейін мүмкін бір жеке кәсіп ашып алып кәсіппен айналысып кетермін. Той деген жай ғана бір қазіргі уақытша нәрсе барлығы. А ертең мысалы Анель жұмыс істеймін десе наразылығың бола ма? Жұмыс істеймін десе, егер де мамандық бойынша болады. Ұстаз? Иә, мамандық бойынша. Бірақ сонымен қатар өзің сияқты тойда мысалы би билеп қосымша нәпақа табатын бар. Оны сөйлесіп аламыз, ол тойдың бәрін тоқтатады деп ойлаймын. Тоқтатасың ба? Тұрмысқа шыққаннан кейін иә тоқтатамын. Ал қыз бен жігіт болып жүргенде? Қызбен жұп болғанда енді сол үшін может ұрыс болып қалуы мүмкін әбден. Осы моментте сұрақ қойсам Шақ мырза, Бауыржан, қарашы, сен айтып жатсың ғой Таразға барамын, Шымкентке барамын дегенсің, қала қаланы аралайсың да жалпы. Шетелге қалай қарайсың? Шетелде мысалы шақыртса Өзбекстан, Қырғызстан деген сияқты жерлерге ән айтып кет деген сияқты, және кіммен Аружанмен барасың ба жалпы жұп болған кезде? Жоқ, шетелде Аружан мен барасың ба? Аружан мен барасың ба дедің ғой. Оны алса кенже салып берді негізі. Аружан барам деп отыр. Анельмен барасың ба деп сұрағың келді. Иә, Анельмен барасыз ба? Жалпы негізі шетелді өзім ойда болмады. Негізі қазір ойда да жоқ. Бірақ алда уақыт енді. Аружанға тиісем деп сұрақ дайындап, сол кейін Анель деген есімді ұмытып қалып, ішіндегісін айтып қойды ғой деймін, иә, Аружан деп байқатпай. Шақ мырза, ондай ешқандай, мына кенже айтты. Аты кім деді? Айттым. Аружан, өзің байқадың ғой енді бұл сұрақпен саған тиісіп жатыр ғой, иә? Ештеңе дегім келмейді. Байқамай Аружан деп жіберді ғой тіпті соңында. Байқамай емес, специально айтқан сияқты. Әйтеуір тигізу мақсатында ма, не мақсатта айтып отқанын білмеймін.
оған қатты ашуланып отсың ғой, Аружан. Неге тиісе береді саған? Айтшы, бір тоқ көтердің. Жоқ, тұрған жоқпын, ситуацияны жібердім, нормально. Жоқ, Аружан, кеше өзіңде пікір білдірдің ғой жерде, наразылығыңды. Абылай, ойбай, не деген масқара, сен не деп отсың? Ол жерде маған қарсы шықтың емес па деген. Мен білмеймін, YouTube-ты ашып қарайсың ғой, мен саған YouTube айтып, қашан айттым мен саған? Ей, Аружан, не үшін бардың ол жаққа? Масқара болды деген сияқты. Мен саған тек қана айттым, сен кетпей тұрып айттым, Аружан. Бұндай пікірлер саған артынан ереді. Яғни болса, ол жерде отырған кезде сенің қызың Бану айтқан болатын, маған билет алып берсе де жігітіммен бармаймын шетелге деп айтқан сөзі бар ол жерде ортада отырған кезде. Енді айтқан шығар. Сіздерге жүргізушілер сұрақ қойды ғой. Бану, сіз не істер едіңіз? Егер де жігітіңіз шетелге жүр деген кезде, маған билет алып беріп, билетін төлесе де, мен жігітіммен шетелге бармаймын деген айтты. Бұл қазір терек әңгіме болатын сияқты. Енді Анель, сен айтып отырсың, иә, жігіттің жан дүниесіне, біздің таныстығымызға байланысты көптеген талаптардың пайда болуы немесе жоқ болуы деп отырсың. Алғашқы үміткерің Альбени кафесі сендерді күтіп тұр. Жеке сырласуға мүмкіншілік бар. Барасыңдар ма? Барам. Шығарып салайық ендеше.